Оралдықтар таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясы аясында біз таза ел үшін шарасын өткізді. Орталық базардың жанына жиналған жастар тұрмыстық қалдықтарды жинаудан жарысқа түсті. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Оралдың орталық базары маңындағы мына орында жастар өздері таңдапты. Арнайы контейнерлерге аяқ жетпей қолындағы қоқысты көзден таса жерге тастап кететін кәсіпкерлер аз емес. Соның салдарынан ағаштың арасы аяқ алып жүргісіз. Осы тұрмыстық қалдықтарды жастар таза Қазақстан экологиялық шарасы барысында жинап шықты. Барлықтарыңызды осы бір акцияға қатысуға шақырамыз. Себебі қоқыс біздікі болмағанымен, бірақ Орал қаласы біздікі, сондықтан да өзім осы қаланың тұрғыны ретінде қаламның таза болуы үшін осындай қоқыстардың жалпы жиналуына Қазақстан акциясына қатыса беремін. Біз таза ел үшін шарасына 200-дей жас қатысты. Олар 6 командаға бөлініп, қоқыс жинаудан жарысты. Жиналған тұрмыстық қатты қалдықтардың салмағы өлшеніп, жеңімпаздары анықталды. Қатысушыларға естелік сыйлықтар табысталды. Бұл менің қалам деген ұранмен ғой, біздің барлығымыз енді мен шаштым, мен жинау керекпін, немесе сен шаштың, сен жинау керексің деген ұғым жоқ. Біз жалпы белсенді жастар, қала тұрғындары кезекпен әр ауданға, кезекпен әр көшеге баруға тырысып жатырмыз. Акцияны кеңінен насихаттау, жалпы қала тұрғындарын осыған тарту біздің негізгі мақсатымыз болып саналады. Таза Қазақстан акциясы аясындағы іс-шаралар елімізде 8 сәуірде бастау алғаны белгілі. Алайда су тасқынына байланысты Орал қаласы акцияға кеш қосылыпты. Осы таза Қазақстан акциясын біз 3 жыл бұрын бастадық. Біріншіден жаңағы секиялық свалкаларды жинап бастадық қоқыс орындарын. Одан кейін ағаш отырғызу акциялары жүргізілді. Барлығы 2000-ға жуық ағаштар қала бойынша отырғызды. Бұл Зашаған, Деркөл және қаланың түкпір-түкпірінде. Ендігі осы жұма сайын әртүрлі тақырыптарға жаңағы бағыттар бойынша жұмыстар жүргізілетін болады. Жалпы сәуір айынан бері өңірдегі санитарлық тазалық айлығына 13 мың тұрғын, 3 321 мекеме қатысқан екен. Нәтижесінде 44 мың көшет отырғызылып, 525 тарихи мәдени ескерткіш аумағы тазаланған. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, Эльдар Аюпов, 24 KZ.